Ассалаумағалейкум, құрметті менің подписчиктерім, қалайсыздар? Менен видео күтіп отырған шығарсыңдар. Мен қазір сәлден кейін, қазір 6-да блог түсіретін боламын. Соны асыға күтсеңдер, смело лайктарыңызға хотя бы бір 10 лайк или 15 лайкқа жеткізіп тастайық. Дым дизлайк баспай ақ қояйық, достар, өтініш. Менде 60 подписчик, тіркеле салайық. Тіркелмеген адамдар, тіркеліп кетіңдерші маған қолдау көрсетіп. Жақында мен конкурс ұйымдастырамын. Сол конкурсқа кім қатысады, сол астына спонсор болсын. Сау болыңыздар, достар. Осыдан кейін тағы айтып кететін жағдай: мен ертең ойын түсіретін боламын. Бүгін, қысқасын айтқан, турник деген бағдарламаны ұйымдастырған жоқпын. Оған адам керек, түсіріп тұруға, тартылып тұруға. Сол, короче, ертең соны түсіретін боламын. Сол үшін мынандай осыны қоямыз, мынаны қоймаймыз, тек мынаны қоямыз.